қайырлы кеш. Сториске вообще шыққан жоқпын кешеден бастап. Тек қана бүгін фанмен жасаған видеосын жасап көрдім. Енді өздеріңіз білетіндей кешеден бері настроение болған жоқ деп айтамын ба. Кішкене ауырлау болды. Бірақ оның барлығы енді өзімнің бір ондай қырсықтық мінезінен болмайтын кезде ұстап қалатын бір. Бірақ енді оның барлығын постепенно қойып жатырмын. Бірақ кейде де ойланып қаламын осы нәрсені өзіме қашырып аламын ғой деп. Білмеймін. Маған көбісін жазып жатса, сенікі дұрыс емес деп. Оны өзім де білемін іштей. Негізі шынымен де Хамол бұрынғыдай емес, қатты өзгерген. Мен де кішкене енді қазір мінезімді жинап жатырмын дегенде ғой. Ал қазір бізде сөйлесіп барлығын шештік. Но енді қаншама ауыр сәттер басымыздан өтті, оның бәрін жеңіп бүйтіп Аллахтың қолымен тезірек енді өткерді сәт қой дегенде ғой. Бұның бәрі енді олардың жанында мелочь деп ойлаймын. Шыны керек, кінә менен. Мен оны мойындаймын. Мен кінәлімін. Сондай мінезім бар, шыдақтау. Солай болып жүрмін, ал былай Құдайға шүкір қазір бізде барлығы жақсы. Жаңа сол жоқ қой. Короче, мама кейде маған бірдеңе жей деп қоймайды. Мен жегім келмейді десем, жей істейді. Нақ мен қинай бересіздер осы. Жегім келмесе де, а? Қинаймыз да, қинаймыз. Не үшін? Не үшін? Денсаулығы үшін. Маған денсаулығым тфә-тфә жап-жақсы. Нәзік, сығырайып, ілмейіп, белің үзілейін деп жүр. Аяқтағы бел іздейді. Сондай болмаш. Мама, қандай ішесің ба? Ішпеймін. Жеп жатырмын ғой бәрін, мама. Tamam. Çıkıyorum. Babam benim. Çocuğum Мына жақта фото. Мына жақта мама танып деген, мама деген. қояйық та. Қойшы мен түсіре беріңдерші. Фотоны таныстырдым. Солай, в общем, шынымен де кіндігіміз жабысқаппыз біздіңші. Білмеймін, жүрамай қаппыз, бір-бірімізді жүрамай қаппыз. Бір күн кездеспесек іздеп қаламыз ғой жында болса. Керемет бокстың тек қана мужской түрлері емес, женский түрлері бар. Және де Диана промокодымен терсеңіздер, жасаңыздар, 30% скидка. Барлық Қазақстанға жеткізу бар, жеткізу тегін, және де Бішкекке де доставка бар дегенде ғой. Еще осы жұмаққа жетелейтін нәрсемен жақындарыңызды қуантыңыздар, ата-аналарыңызға, ағаларыңызға, бауырларыңызға осындай керемет сыйлықты ниеттеніп, шын жүректен берсеңіздер, барлығы қуанады деген ойдамын. Мені қараңыздаршы, мен өте керемет. Осындай әдемі қорапшада келеді. Жақындарымызды әрқашанда қуантып жүрейік, тек қана жақсы нәрселермен. Достар, баршаңызға қайырлы таң. Бәріңіз қалай? Мен деген папаға осындай Мумин брендтен керемет сыйлық сыйладым. Енді ниеттеніп бердім десем де болады. Қазір сізге көрсетемін. Қараңыздар, ішінде осылай зәм-зәм суы, және де осындай керемет әдемі тәсбих. Бұл жерде Мумин брендісі тек қана мужской емес, женский түрлері де бар. Және осындай жерде барлық сүрелер жазылған. Жаттап жүруге болатын. Міне осындай наклейкасы. Қараңыздар. Наклейкасы